Білімнің ғана тиегі, мектебін жаны сүйеді. Қарапайым мамандық, ұстаздың аты киелі. Жақсы ұстаз – мектептің жаны, жүрегі, өйткені ол балалар мен үлкендер әлемінің сарапшысы. Ұстаз болу дегеніміз жан жақты білімділікті, қарапайымдылықты, шыдамдылықты және де сонымен қатар шәкірт жандылықты талап ететін ерекше бір мамандық. Білімнің гүлін біз жинадық таңдарда, қол создық бүгін біз ұстаздық арманға. Мектептің жаны – мұғалім. Ұстаз қандай болса, мектеп те сондай болмақ.